Ассаламу алейкум, эфирде жаңалықтар, студияда Бауыржан Бақытбекұлы. Барлық сайлау ата заңда көрсетілген мерзімінде өтеді. Бүгін Нұр Отанның саяси кеңесінің отырысында партия төрағасы елбасы Нұрсұлтан Назарбаев осыны қадап айтты. Саяси ұйым мүшелерін бір сүзгіден өткізіп, жұмысқа соны өріс беру керек. Қарапайым халықтың мұң мұқтажын шешуде үкімет пен Нұр Отан иық тіресе жұмыс істеуі тиіс. Сосын, науқаншылдықты доғарып, нақты іске көшу қажет. Өйткені, үміт артқан біраз жоба үдеден шықпай тұр. Әріптесім Рауан Мыңбаев жалғастырсын. Елімізді экономика және саясатта ауқымды өзгерістер күтіп тұр. Ең алдымен жетекші партия жаңғырады. Әрі ішкі татулығымызға сынақ ағылуына жол берілмейді. Ал елді алаңдатқан мәселелерден елбасы хабардар. Саяси ұйым төрағасы партияластарын халыққа мейлінше жақын. Әрі проблемаларды шешуге барынша бейіл болуға үндеді. Соңғы кезде қоғамда сайлау мәселесі жиі талқыланып жүр. Көпшілік арасында саяси науқанды мажоритарлық жүйе бойынша өткізу жөнінде ұсыныс айтылды. Бірақ оған көшу еліміз үшін әлі ерте, деді елбасы. Следующие выборы маслихатов пройдут так же, как и мажлиса, по партийным спискам. Мы слышим отдельных наших оппонентов или блогеров и так далее, которые предлагают вернуться к мажоритарной системе проведения досрочных парламентских выборов и так далее. Надо сегодня дать ответ этим выступлениям. Обоснованных аргументов здесь нет. Только рассуждение, как всегда. Когда выступают с какой-то критикой, там, власти и так далее, голые слова. Хоть кто-нибудь что-нибудь предложил бы, как это сделать, и показал бы, как делать. Надо знать, что в Европе, которую мы считаем светочем демократии, большую часть тридцатки, кто в тридцатке уже находится, 63% государств проводят выборы в пропорциональной системе. Кстати, а выборы по мажоритарной системе характерны во многом для азиатских стран, где партийная система сама по себе не развита, а любая партия ориентирована на какую-то личность. То есть пропорциональная модель полностью соответствует лучшей мировой демократической практике. Алда елімізді мәжіліс және мәслихат сайлауы күтіп тұр. Саяси науқан конституциялық мерзім бойынша өткізіледі. Бірақ дайындық қазірден басталады. Әрі саяси ұйым мүшелері қайта іріктеуден өтеді. Сөйтіп партиялық бағдарламалар мен президент Қасым Жомарт Тоқаевтың ұсыныстарына ден қойылады. Я предлагаю программу системной партийной перезагрузки на тему доверия, диалог, уверенность в будущем и соответствующие импульсы партии. Первое. Нұр Отан должен максимально консолидировать активных членов партии. Их называют ядерным. Не каждый понимает, что такое ядерный. Подумает, что это ядерная бомба. Ядерные называются активных членов, которые не сидят дома, выходят на улицу также и доказывают правоту. Вот что такое ядерные. У нас 800 тысяч или миллион членов партии. Кто из них быть активным? В Чимкенте срывали флаг партии у его центрального здания, и никто не пикнул, все сидели. Где же партия была? Только потом пришлось восстанавливать. Халыққа барынша жақын болу Нұр Отан партиясының негізгі ұраны. Елбасы атқарушы билікке жалаң сөз әрі бос уәдеден қашып, шенеунік боп шіренбеуді міндеттеді. 1 миллион оралмандарды шақырып алып келдік. Бірде бір мемлекет оны жасаған жоқ. Біз алып келдік. Алып келіп, жұмыс істеңдер, балаларың үйренсін, өссін десек, олар айтады, маған беріңдер, жұмыс істеңдер. Жұмыс істемесек, ештеңе болмайды. Мемлекеттің қаражатын жинайтын ел, халық, ол халық жұмыс істемесе, мемлекеттің қалтасында ақша болмаса, нені береміз? Деп айтып, нақты елге түсіндіру керек емес пе? Наша форма, стиль, кабинетные заседания, чиновничный дресс-код надо прекратить, идти надо к избирателям, защищать интересы простых членов, учителей, врачей, работников промышленных предприятий. Кеңес отырысында елбасы сыбайлас жемқорлықпен күрес жолдарын да түсіндірді. Кімде-кім жемқорлық деректерін анықтаса, міндетті түрде хабар беруі керек. Бұл дегеніміз жемқорлыққа нөлдік төзімділік қағидасының сақталуы, әрі бармақ басты көзғыс әрекеттерге жол бермеу. Баласын жіберген кезде артынан соғымды жібереді ауылдан, қысқа қарай бітірерді де жібереді, түстерді де жібереді, ай сайын жіберіп отырады. И вот до сих пор соныменен жүріп келе жатырмыз бәріміз. Ректорларыменен жұмыс істеу керек. Бірнеше жылдан, 20-10 жылдан отырған ректорлар бар.
Хайда министр образования новый парень. Сен соның бәрін қара. Қазір біз Қасым Жомарт Кемелевичті келістік. Мәжілістегі партия фракциясының жұмысы күшейеді. Осы мақсатта оның жетекшілігіне төменгі палата спикері Нұрлан Нығматулин ұсынылды. Фракция алдында тұрған негізгі міндеттерді айқындалды. Заң шығару ісін жетілдіру мен бюджет қаражатын бақылау солардың бір парасы. Согласно законодательству, они утверждают бюджет, местные программы развития, контролируют расходование бюджетных средств, имеют право вотума недоверия акимам. Где мы используем эти права? А мне сейчас говорят, пока аким и председатель фракции там будет один человек, не будет порядка, надо разделить партию другого человека, это все. Мен қазақтың жағдайын білем ғой, екі қошқардың басы бір қазанға сыймайды. Облыстарда сонан кейін төбелесті бастаймыз жан жақтан. А егер оны жасамайық десек, онда неге жұмыс істемейсіңдер, әкімдер? Партия өз алдына, менің жұмысым мұн жақта өз алдына. Ондай болатын болса, бер ана басқа адамға. Партияның председателі емеспін мен деп шық ол жерден. Там начнется отчет акима области перед маслихатом. В районах точно так же. А это нам не нравится, мы не любим критику. Ондай жасамайық десеңдер, партияның жұмысына апта сайын, ай сайын көңіл бөліп, авторитетін көтеріп отырларын керек. Үкімет басшысының айтуынша, партияның сайлау алды берген уәделерінің 70% орындалған. Алайда халықты алаңдатқан негізгі мәселелер көлеңкеде қалып келеді. Бұған фракцияда үкіметте көз жұма қарамауы керек деді елбасы. Сондықтан тұңғыш президент мәжілісте үкімет мүшелерінің қатысуымен арнайы отырыс өткізу қажеттігін айтты. Сөйтіп еңбеккерлердің және әлеуметтік осал топ өкілдерінің сұрақтарына жауап іздеп, барлық мәселелерді жедел түрде шешуге үндеді. Идти прямо в народ и начинать разговаривать с ними, объяснять. Они же наши люди. Они хотят ответа на что-то услышать. Что-то хотя бы. Что будем делать? Трудности есть. Почему не делаем? Можно объяснить. Почему не делаем? Средств нет в бюджете. Надо заработать их. Почему не делаем? Время нужно для того, чтобы это делать. Но и это они рассказывают. По-моему, так что замалчивание проблем, которые есть, самый худший вариант работы. Не встречаться с людьми, разбираться и не брать себе ответственность. Не все есть у нас и акимы, и министры, которые идут в народ и не боятся отвечать за эти вопросы. Лично встречаться с людьми и решать проблемы. Бердыбек Машбаевич, я тебя поздравляю от имени всех с назначением вице-премьером. Баяғыдан бері осы жерсенің ордың еді, төрт облыста әкім болдың. Мынаның бәрін көрдің ғой. Қай кезде халықтың арасында жүрдік қой сол кезде. Бастаған кезде. Елмен сөйлесіп жүрдік. Ел түсініп жүрді айтқанымызды. Бұқараның базынасын тыңдауға әкім қаралардан бөлек зиялы қауым да жұмылса игі. Әсіресе партия қатарындағы мемлекет және қоғам қайраткерлері, тіпті өнер майталмандары атқарылып жатқан істерді насихаттап, халықтың назарын аудартуға жет. Айта кетейік, елбасы партиялық жарнаны алып тастау мәселесін де көтерді. Келесі съездерде бұл бастамаға нақты жауап беріледі деді партия төрағасы. Зиялы қауым халықтың бастаушысы болу керек, алдында жүретін, жол көрсететін, әр уақытта солай болған. Интеллигенция всегда была умом и сердцем народа, она вела народ куда-то. Саяси ұйымның ауыл ел бесігі атты жобасы бар. Оның мақсаты тек инфрақұрылым құруған емес, жұмыс орындарын ашу. Сол арқылы ауылдан қалаға көшу үдерісін мейлінше тоқтату. Бірақ облыс орталықтарына келіп, жұмыс істеуге тыйым салынбайды. Тәжірибе жүзінде бұл жоба әлеуметтік инфрақұрылым жасаумен ғана шектелді де қалды сонымен. Бұл маңызды мәселе, бірақ жобаның басты мақсаты ауыл жастары үшін жұмыс орындарын ашу. Оларды ауылдарда тұрақтау. Кім ертең жұмыс істейді ауылда? Үкімет осы мәселелермен айналысып, нақты шаралар. Қазір енді урбанизация деген жүріп жатыр. Қалаға қарай көшу, оны тоқтату мүмкін емес. Дүние жүзіндегі тәжірибе өтіп жатқан. Дегенмен, егер де ауылдарда нақты жұмыс орны ашылатын болса, жағдай жасалатын болса, қалып жатыр. Кейбіреулер қазір қаладан ауылға қайтадан көшіп жатыр. Нұр Отан ақпараттық стратегиясын қайта қарауы қажет. Саяси кеңес отырысында тұңғыш президент берген тапсырмалардың бірі осы. Бұл мақсатта саяси ұйымның ақпарат құралдары жаңғыруы тиіс. Ал шенеуніктер тарапынан баққа жасалған қысым қатаң түрде жазаланады. Традиционные средства массовой информации уступают позиции. Дәурен Абаев должен этим конкретно задуматься и заняться. И телефонное право не должно работать. Садитесь. Чиновники оказывают давление на редакторов.
блокируют критику разными путями. И в общественном сознании поэтому формируется альтернативная реальность. Нур Отан должен кардинально пересмотреть свою информ-стратегию. Дархан, сен кезінде, үш жылды барлық редакцияда отырушының ғой кешке жақын. Не істеп жатқанын қарап. И қазір не болды енді? Не өзгерді? Барлығы мемлекеттің қолындағы мәселе. Партияның өзінің мәс медиасы бар, мұнда бар. Надо наступательно вести работу. Елбасы маңызды экономикалық мәселелерге де мән берді. Бизнеске деген ауыртпалықты салықтық жеңілдіктер арқылы әлде де азайту ұсынылды. Бұдан бөлек мемлекеттік сатып алуларды жүргізу тәртібін өзгерту міндеттеді. Жастардың арасында жұмыссыздыққа баса мән беру керектігі де айтылды. Әрі елбасы мәжіліс пен мәслихаттарда кіші буын өкілдерінің көп болуы жөнінде пәрмен берді. Сейчас кажется, что наоборот надо налоги повышать. Итак, мы имеем самые низкие налоги, корпоративные 20%, подоходные 10%. Нету многих стран такого нет. Редко кто имеет такие налоги. Уже ниже, как говорится, некуда. Но нам надо оживлять экономику. Нам налоги нужны или нам рост экономики нужен? Где мы больше получим для бюджета? А для этого надо еще раз посмотреть, как нам дать послабление малому и среднему бизнесу, чтобы у них оставались деньги для развития. Конечно, это требует изучения, подсчета, чтобы не ухудшить бюджет. Еліміздің қаржылық секторында болып жатқан жайттарда елбасын алаңдатады. Бұл саланың тиімділігі ел егемендігіне тікелей әсер етеді. Былтыр банк секторында жүргізілген тазарту жұмыстары өз нәтижесін берді. Если в реальном секторе не будет наведен порядок, через год мы будем иметь то же, что в прошлом году. Согласен? Но никто не хочет этим заниматься. Кто получатель кредита? Получатель кредита несостоятельный. Компания берет кредиты, не может отдать. Зачем такую компанию нам держать? Обанкротить надо. Опять же, боимся обанкротить. Ничего страшного нет в мире. Да, в одном Нью-Йорке тысячи компаний подвергаются банкротству каждый год. И фермеры подвергаются тысячами банкротству. Возникают новые организации, новые фермеры. Мы к этому не привыкли, давайте будем об этом думать. Если кредитополучателя не вылечим, ничего не будет. Жастанды зияткерлік технологиясын енгізу ісінде мемлекет қарыштық адам жасауы қажет. Бұл бағытта жұмыстарды күшейту үшін арнайы заңнамалық база қалыптаспақ. Надо создать экосистему предпринимательской научной поддержки искусственного интеллекта. Это венчурные инвестиции, научные институты, образовательные учреждения. Призываю крупный бизнес Казахстана принять участие в работе по данному направлению. Но надо им сказать, как им принять участие. По моему поручению, на базе Назарбаев университета создан исследовательский институт искусственного интеллекта и специальный фонд, выделены деньги в поддержку этой отрасли. Данный кластер совместно со школами университета будет проводить передовые исследования, готовить отечественные кадры в этом вопросе, в том числе привлекая талантливых казахстанцев и специалистов за рубежа. Глобальная трансформация, связанная с искусственным интеллектом, неизбежны. Мы уже здесь находимся. Даниил Кенжетаевич, с этим согласен? Отырыс соңында саяси кеңес бюросына жаңа мүшелер қабылданды. Республикалық егемен Қазақстан газетінің басқарма төрағасы Дархан Қыдырәлі мен Жас Отан жастар қанатының көшбасшысы Дәулет Кәрібектің кандидатурасы бірауыздан қолдау тапты. Рауан Мыңбаев, Марат Тиханбаев, президент телерадио кешенінің көмегімен хабар 24. Мемлекет басшысы Түркістан облысының әкімі Өмірзақ Шөкеевті қабылдады. Кездесуде Қасым-Жомарт Тоқаевқа өңірдің биылғы 7 айдағы әлеуметтік экономикалық дамуы, сондай-ақ арысты қалпына келтіру жұмыстарының барысы мен Түркістандағы құрылыстар жайы баяндалды. Кездесу соңында президент аймақ басшысына бірқатар нақты тапсырма берді. Мемлекет басшысы бүгін Қостанай облысының әкімі Архимед Мұхамбетовті қабылдады. Өңір басшысы президентке астық жинау жұмыстарына дайындық барысы, агроөнеркәсіп кешенінің дамуы, сондай-ақ машина жасау саласындағы инвестициялық жобалардың жүзеге асырылу жөнінде мәлімет берді. Қасым-Жомарт Тоқаев астық жинау науқанын уақытылы жүргізудің және тұқым қорын дайындаудың маңыздығын айтып, тұрғын үй құрылысына қарқын беруді, сондай-ақ Қостанайдағы аэропортты қайта жөндеу қажеттілігіне тоқталды. Соңында Арқалы қаласының жылумен қамту жүйесін қайта жөндеу жөнінде ұсыныс беруді тапсырды. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев S5+1 форматындағы кездесуге қатысу үшін елордаға арнайы келген ақш мемлекеттік хатшысының саяси мәселелер жөніндегі орынбасары Дэвид Хейлді қабылдады.
Тараптар стратегиялық серіктестікті кеңейту, терроризмге қарсы іс-қимыл, сондай-ақ Ауғанстандағы әлеуметтік экономикалық тұрғыда қалпына келтіру жөнінде пікір алмасты. Бұдан кейін екі жақ былтыр Вашингтонда өткен елбасы Нұрсұлтан Назарбаев пен ақш көшбасшысы Дональд Трамптың кездесуінде қол жеткізілген уағдаластықтардың тиімді жүзеге асырылып жатқандығын тілге тиек етті. Екі ел басшыларының тікелей телефон байланыс туралы келісім бекіген Қасым Жомарт Тоқаев сол құжатқа қол қоюға мүмкіндік берген үшін Америка тарабына ризашылық білдірді. Ал америкалық дипломат Қазақстандағы саяси өзгерістерді, соның ішінде еліміздің әлеуметтік экономикалық дамуын және демократиялық үдерістерді нығайту жөніндегі Қазақстан президентінің мақсат міндеттерін қолдайтындығын айтып, оларды іске асыруға көмектесуге дайын екендігін жеткізді. Нұрсұлтан атты елордамызға қош келдіңіз. Екі елдің арасындағы стратегиялық серіктестікті одан әрі дамытуға арналған құжаттардың маңыздылығын атап өткім келеді. Осы сәтті пайдалана отырып, президент Дональд Трампқа менің президент болып сайлануыма орай құттықтауға жолдаған үшін алғыс білдіремін. Екі күн бойы жоғары деңгейде өткен кездесулермен қазақстандықтардың қонақ жайлығын ерекше атап өту керек. 2018 жылдың қаңтарында Нұрсұлтан Назарбаев пен Дональд Трамп қол жеткізген уағдаластықтар лайықты жалғасын табады деп сенемін. Сол келісімдерді жүзеге асыру үшін осында келіп отырмыз. C5+1 форматы аясында Қазақстан сыртқы істер министрінің қатысуымен ақш пен Орталық Азия елдері әріптестігін талқылау жөнінде маңызды кездесулер өтті. Сіздің мемлекетпен байланысты бекемдеу біз үшін өте маңызды. Өткен жылдар бедерінде тұңғыш президенттеріңіздің бастамасымен жеткен жетістіктер оның сөзсіз көзбасшылығын айғақтайды. Осы бағыттағы жұмысты жалғастыра бермекпіз. Мемлекет басшысы осы C5+1 кездесуіне келген Орталық Азия елдерінің сыртқы істер министрлерін де қабылдады. Кездесуде сауда, инвестициялық, көліктік және гуманитарлық байланыстарды нығайту жайы қаралды. Президент еліміз үшін көршілес мемлекеттермен өзара іс-қимылдарды тереңдету сыртқы саясаттағы басым бағыттың бірі екендігін атап өтті. Ол үшін сыртқы ведомстволар үйлесімді жұмыс істеу қажет деді. C5+1 C5+1 ақш пен өңірлік серіктестікті дамытудың маңызды тетігі. Біз Жапония, Оңтүстік Корея және өзге де мемлекеттермен осындай форматтағы арнайы алаңдарымыз бар. Бұдан бөлек Орталық Азиядағы әрбір ел Ресеймен өзіндік байланыс қалыптастырған. Біздің аймақ бұқаралық ақпарат құралдарының назарында. Әлемдік қауымдастықта оған ерекше көзқарас танытып келеді. Осы ретте Орталық Азияның беделін нақты істермен арттыра беруіміз керек. Бізді тарихи тамырластық байланыстырады. Ауызбіршілікте өмір сүріп келеміз. Қазақстан таңдаған саяси жолды білесіздер. Сіздердің елдеріңізбен стратегиялық серіктестік басты бағыттарымыздың бірі. Мен Орталық Азияға жасаған сапарымды Өзбекстаннан бастадым. Ол өте нәтижелі болды. Көптеген келісімдерге қол жеткіздік. Жалпы айтқанда, арадағы әріптестігіміздің қалай дамып келе жатқанына көңіліміз толады. Бұл әрине тұңғыш президентіміздің еңбегі. Аймақтық бастамаларды дамыту жолында сыртқы саяси ведомстволардың атқарары қызметі зор. Осы бағыттағы жұмысымызды жалғастырып, қарқынды бәсеңдетпеуіміз керек. Еліміздегі барлық топтағы мүгедектер пойыз билетінің 50% ғана төлейді. Тек коммерциялық бағыттағы тасымалдаушылар жеңілдік көлемін өздері белгілейді. Мамандардың айтуынша, енді пойыздың жүруіне бір тәулік қалғанша билетін өткізуге ниет білдірген жолаушыдан бұрынғыдай 1000 теңгелік комиссия алынбайды. Алайда пойыздың аттануына 6 сағат қалғанда қайтарылған билет құнынан ақша ұсталады. Тағы жаңалық, бұрын пойыздың кіреберісінде темекі шегуге рұқсат болса, енді мүлдем тыйым салынады. Тәртіп бұзғандар 5 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл төлейді. Қоғамдық орындарда темекі тартуға тыйым салу туралы заңның қолданысқа енгеніне біраз болды. Жолаушылардың пойыз ішінде шылым шегуіне жолсеріктер тарапынан қолдау болуы мүмкін деген күдіктен арылу керек. Себебі арнайы кол орталық жұмыс істейді. Азаматтардан келіп түскен қоңыраулар жауапсыз қалмайды. Әлемдік азаматтық авиация тарихында құстардың кесірінен 55 ұшақ құлап, салдардан 277 адам опат болған екен. Біздің де әуе кемелері мұндай жағдайға бір емес, бірнеше рет тап болды. Жалпы мұның алдын алу үшін ИКАО халықаралық ұйымының стандарттары бойынша арнайы әдістер қолданылады. Әріптесім Жасын Біркенов сол сақтық амалдарын атасын. Әуежайларды құстарды осылай үркітеді, бірақ тапанша оқталмаған. Бұл қанатты тіршілік иелері ұшақпен соқтығыспау үшін қолға алынған әдістердің бірі. Бұдан бөлек биоакустикалық құрылғы, пропан зеңбірегі, лазер сынды басқа да дыбыстық һәм механикалық шошыту амалдары бар. Имитация звуковой. Да, и за ним мы включаем всегда звуки выстрелов. Оружия. Шақтар үшін құс атаулы қауіп.
бетпе соқтығысы апат тудыруы әбден ықтимал. Жыл сайын осындай 5,5 мыңдай оқиға тіркеледі. Бұл халықаралық азаматтық авиация ұйымының ресми дерегі. Сондықтан барлық әуежайда осы ИКАО стандарттары бойынша сақтық шаралары қолға алынған. Ұшақтың құстармен соқтығысып қалмауы мүмкін емес. Мен борт командирі болып қызмет еткенімде үш рет құстармен қақтығысқамын. Жалпы ИКАО нормаларына сәйкес әуежай маңы аймағын зерттеу қажет. Бұл жерлерде қандай құстар мекендейтінін, олардың қай мезгілде көп ұшатынын анықтап алған абзал. Сонда ғана сақтануға болады. Елорда әуежайында ұшақтарға көбіне қарғы, сауысқан, құзғын секілді құстар қауіп төндіреді дейді мамандар. Бұл жерде де қанатты тіршілік иелері қос қанатты көліктермен жылына екі үш рет қақтығысып қалады. Абырой болғанда қайғылы оқиға болған жоқ. Біздің жақта көбіне сәуір айында құстар көбейеді. Бір мезетте 200-ден 1000-ға дейін ұшып өтуі мүмкін. Бұдан бөлек әуежайдан 900 метр жерде майбалық көлі бар. Сол тұста құстар көп мекендейді. Жалпы азаматтық авиация тарихында құстардың кесірінен 55 ұшақ құлап, салдарынан 277 адам қаза тапқан екен. Жасын Біркенов және Асқат Серікұлы, хабар 24. Конституция күні қарсаңында 300-ге тарта елорда тұрғыны баспаналы болды. Дені көп балалы отбасылар мен әлеуметтік жағынан осал топқа жататын жанұялар. Бұл берекелі баспана бағдарламасының жемісі. Жаңа үй көріп жайғасып жатқан ағайынның көңілі шат. Айта кетерлігі, бұл баспаналар жекешелендіруге жатпайды. Жалдау құны 5000-нан бастап 10,000 теңгеге дейін, пәтердің көлеміне қарай белгіленеді. Әр 5 жыл сайын келісімшарт ұзартылып отырады. Жалпы қазір Нұр-Сұлтан қаласында 47,000-нан астам адам үй кезегінде тұр. Бүгінгі қуанышымызға шек жоқ. Берекелі баспана бағдарламасынан алып тұрған пәтеріміз міне. Қуаныштымын, 5 балам бар, 4 қыз, 1 кішкентай балам, ер балам бар. Биыл 1-ші класс мектепке барады. Сол қуанышымызға шек жоқ. Мынау біздің президентіміз көп жасасын, әкімшілігімізге де көптен көп рахмет. 150-і көп балалы отбасыларға және 148-і әлеуметтік жағынан осал топ санатына жататын отбасыларға ұсынылған болатын. Бұл бағдарламаның құжаттар қабылдауды біз 6 мен 12 тамыз аралығында Нұр-Сұлтан қаласының тұрғын үй қорында Қошқарбаев 39 мекенжайы бойынша қабылдаған болатынбыз. Яғни барлық осы тапсырған адамдардың арасында іріктелініп, кімнің жылы ертерек және де отбасы құрамына сай келетін дей бөлініп, осылай қатар іріктелініп шығып отыр. Баспана дегеннен шығады, алдағы 7 жылда елімізде көп балалы отбасыларға 40,000 пәтер беріледі. Осы мақсатқа аймақтарға қазынадан 50 миллиард теңге бөлінді. Бір ғана Шығыс Қазақстан облысына 1 миллиард 600 миллион теңге қарастырылған. Қазір өлкеде құрылыс қарқынды, мәселен Зайсан ауданында 30 пәтерлі үй салынып жатыр. 26,000 көп балалы отбасы келген Шығыс Қазақстан үшін бұл бастаманың маңызы ерекше. Сондықтан облыс орталығынан бастап Шалғай аудандарда тұрғын үй құрылысы қарқынды жүріп жатыр. Зайсан қаласындағы мына 30 пәтерлі үйдің жобалық құны 350 миллион теңге. Жаздың ортасында басталған жұмыстың қазір 30%-ы аяқталған. Кестеге сәйкес үлгеріп жатырмыз жұмысты. Барлығы жақсы болса, осы жылдың қараша айында өткіземіз. Жаңағы 30 пәтерімізді бұйырса қонысымен тәулетіміз. Жаңа үйдегі пәтерлер әлеметтік аз қамтылған отбасыларға ұсынылатын болады. Қазір іріктеу жағы басталып та кетті. Зайсан округі бойынша, қаласы бойынша 75 отбасы көп балалы. Қазір кезекте тұр. Сол семьялар мен қазіргі құрылыс жинақ банкі бойынша жұмыстар жүргізіліп, бақыт отбасы бағдарламасы бойынша пәтер алып беру жайында жұмыстар жүргізіліп жатыр. Аудандағы құрылыс барысы бұнымен шектелмейді. Алдағы жылы тағы 2 көп қабатты үй салу жоспарлануда. Жастар қалашығында тағы да 30 пәтерлі 4 үйдің құрылысына бюджеттік өтімдер өткізілді. Бұл енді келесі 2019-2020 жылдары іске асырады деп жоспарлап отырмыз. Сонымен қатар Торайғыр көшелерінде 2 60 пәтерлі тұрғын үйдің құрылысына бюджеттік өтімдер өткізілді. Сонымен қатар қайырымдылық қоры арқылы 11 көп балалы отбасына ауылдардан дайын үйдің кілті тапсырылған. Жалпы облыста биыл осындай 200 мұқтаж отбасын баспанамен қамту көзделіп отыр. Эльмира Ахметова, Аслан Төлепов, Шығыс Қазақстан облысы, хабар 24. Ал Ақмола облысында бақытты отбасы бағдарламасы бойынша бүгінге дейін 118 отбасы құжат тапсырды. Қазір жартысынан астамы сатып алатын пәтерлерін таңдап жатыр. Алда көп ұзамай баспаналы болады. Жалпы аталған бағдарлама басталған 2 айдың ішінде банк оператордың кеңсесіне 300-ден астам тұрғын жүгінген.
Екі баланы жалғыз тәрбиелеп отырған Көкшетау қаласының тұрғыны Гүлден Шаханова бақытты отбасы бағдарламасын осыдан бір ай бұрын естіпті. Содан бері құжаттарын жинастырып, банкке де бірнеше рет келген. Бүгін ол үшін ерекше күн, себебі қаржы ұйымының қызметкерлерінен өттіңіз деген бір ауыз сөзді естіп, қуанышы қойнына сыймай тұр. Екі бөлмелі пәтерге қабілетім өтіп тұр, сондықтан енді пәтер іздей бастаймыз. Первоначальный взнос бар жартылай, енді арманға іздестіреміз. Сол мүмкіндік бар. Өте ыңғайлы, жақсы бағдарлама. Жалпы бақытты отбасы бағдарламасынан толық емес. Көп балалы және мүмкіндігі шектеулі баланы тәрбиелеп отырған отбасылар үмітті. Бірақ олардың жалпы табысы жан басына шаққанда 42.500 теңгеден аспауы керек. Ал бағдарламаға қатысты барлық сұрақтардың жауабын 300 теген нөмір арқылы толық білуге болады. Очень много у нас отказов идут. Отбасының жалпы табысын әр мүшесіне бөлгенде 42.500 теңгеден асып кетсе, олар құжат тапсыра алмайды. Бағдарламаның шарты солай. Яғни бұл жоба тұрмысы төмен отбасы ларға бағытталған. Ал пәтерді тек жаңа үйлерден ғана емес, екінші деңгейлі нарықтағы үйлерден де алуға болады. Біз ол үшін 10 миллион теңгеге дейін несие береміз. Қазірдің өзінде Көкшетауда бақытты отбасы бағдарламасының үміткерлеріне арнап әрқайсысы 45 пәтерлі екі үй салынып дайын тұр. Алдағы жылдары баспаналар тағы да тұрғызылмақ. Ал олардың барлығы қала іргесіндегі жаңа Сарыарқа мөлтек ауданында бой көтереді. Жалпы аталған ауданда түрлі мемлекеттік бағдарламалар бойынша 2025 жылға дейін 1 миллион шаршы метрден астам баспана пайдалануға беріледі деген жоспар бар. Дамир Берікұлы, Анатолий Полянный, Көкшетаудан, хабар 24. Тамыз айының соңғы жексенбісі кеншілер күні. Кәсіби мереке қарсаңында Елордада осы салада еңбек етіп жүрген 70-тен астам маман марапатталды. Индустрия және инфрақұрылымдық даму министрінің орынбасары Тимур Тоқтабаев олардың еңбегін атап өтіп, арнайы төсбелгілер табыстады. Айта кетейік, еліміздегі энергияның 70%-ке жуығы көмірден өндіріледі. Қазір бұл салада 30 мыңнан астам адам жұмыс істеп жүр. Шахтердің жұмысы өте қиын жұмыс, әсіресе көмір саласындағы жұмыс. Мен өзім Тау-кен саласында 50 жыл жұмыс істеймін. Мысалы, басқа, мысалы, металл өндіретін сала болса, ол басқа. Ал көмір саласында істейтін өте енді сол горниктердің ішіндегі шахтердің жұмысы ең ауыр жұмыс деп айтуға болады. Бұның бар жағында қиындығы жағында, қауіпсіздігі жағынан да. Қазақ халқының мәдениеті мен тарихынан мол мағлұмат беретін кітап ағылшын тілінде басылып шықты. Бұл құнды еңбек 19-шы ғасырда Қазақ жеріне саяхат жасаған Томас және Люси Аткинсондардың қолжазбалары негізінде жинақталған. Авторы жазушы Джон Стюарт. 86 жастағы қаламгер бүгін Талдықорғанға арнайы келді. Рухани жаңғыру жобасы аясында ұйымдастырылған кездесуде төл туындысын жетісулық оқырман қауымға таныстырды. Осымен екінші рет 500 данамен жарық көрген жинақ Томас, Люси және Алатау, Сібір мен Қазақ даласындағы Аткинсондардың шытырман оқиғалар деп аталады. Онда бір жарым ғасыр бұрын Орал арқылы Алтайға сапар шеккен британ ғалымдарының көрген білгені қазақ халқының тұрмыс тіршілігі баяндалған. Және олардың тұмса табиғатты бейнелеген суреттері беріліп отыр. Жетісу жеріндегі қиында қызықты сапары кезінде ерлі-зайыпты зерттеушілер нәрестелі болған екен. Баласының есімін Алатау Тамшыбұлақ деп атап, жергілікті халыққа деген құрметін білдіріпті. This is your history, but... Кітапта сіздердің тарихыңызға қатысты құнды мәліметтер топтастырылған. Яғни бұл қазақ жеріне келген британдық зерттеушінің көзқарасымен жазылған құнды еңбек. Осы сапары барысындағы қиыншылықтар мен қызықтар да баяндалған. Әзірге айтарымыз осы, эфирде қайта жүздескенше.